Көлігіне қысқы дөңгелек салмаған жүргізушілерге тексеріс көбейді. Талап бойынша 1 желтоқсанға дейін ауыстыру керек еді. Ал немқұрайлы қарағандарға айыппұл салынады. Бұл туралы әкімшілік полиция басқармасының мамандары хабарлаған болатын. Алайда жамбылдық жүргізушілер әзірге асығып жатқан жоқ. Көлік дөңгелектерін жөндеу орталықтарында да қарбалас байқалмайды. Пайдалы кеңестер мен жуырда ғана жол жүру ережесіне енгізілген өзгертулер туралы әріптесім Рахат Күзберген әңгімелейді. Әңгімені доңғалақтан бастасақ, бүгінгінің аты, яғни темір тұлпардың жүрісі қыста сыр бермеу үшін, дөңгелекті де табанына таға қаққандай тікенектісіне ауыстырады. Сақтықта қорлық жоқ дейтін көлік иелері болса, темір тұлпарларын қазірден қысқа қамдап алған. Алайда бейғам жүргендері де жетерлік дейді мамандар. Айтуларынша, өз уақытында көлік дөңгелегін маусымға сай ауыстырмаған үшін жүргізушілер 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 9910 теңге айыппұл төлейді екен. Яғни осы қала аумағында көптеген жол көлік оқиғаларының себептері осы жүргізушілер өзінің автокөліктеріне қыстық мерзімге сай дөңгелектерді орнатпаған себептері автокөліктің дөңгелектері мезгілге сай болды. Қысқы доңғалақтарды ауыстыру қызметінің құны 2000 мен 5000 теңгенің аралығында, баға резеңкенің көлеміне байланысты. Сондай-ақ көлік дөңгелегі шегелі дегенді білдіретін Ш белгісін жапсыру биылдан бастап міндетті емес. Жол қозғалысына қатысты заңға енген өзгерістердің бірі осындай. Қыста қысқы дөңгелек болу керек, жазда жазғы дөңгелек болу керек. Ол мен оны қолдаймын. 25000 дөңгелектер қазір 33000 сатып отыр. Енді ол менің ойымша қымбат, тұрақтылық жоқ. Біз оңтүстік өңір болған соң қыс мезгілі бізге кештеу келеді. А бірақ та біз алдын ала дайындаламыз. Кейде 4-1-1 шамамызға қарап, кейде 2-2-2-ден оңай емес негіз 4-1-1 ауыстырған. 2-3 қысқа жарайды, жүрісіне байланысты ғой. Темір тікенекті доңғалақтар орта есеппен 2-4 қыста жүруге жарайды. Тек бедері 4 миллиметрден жұқарса жарамсыз болып есептеледі. Жамбылдық жүргізушілер көбіне арзанына жүгіреді, ол түсінікті жайт. Алайда арзанның жілігі татымайды дегенде бар. Қысқы және жазғы доңғалақтардың айырмашылығы тек тікендерінде ғана емес. Қысқы дөңгелектер төменгі температураға төзетін химиялық құрамнан жасалады екен. Көп адам қысқы мен жазғыға бірдей шығындалғысы келмей, мезгіл таңдамайтын доңғалақ ала салады. Алайда ол үнем болмайды дейді мамандар. Рахат Күзберген, Аймырзақ Әлембаев, Әділет Батанов, 7-7 News.